Айта кетсеңіз, қазіргі жағдай қандай? Жағдай қазір өздеріңіз көріп тұрғандай, сағат 19:00-де осы жарылыс болған туралы хабар түсті. Хабар түсе салысымен облыс басшысы Бердібек Сапарбаевтың тапсырмасымен жедел штаб құрылды. Ол штабтың құрамына барлық төтенше жағдай, онан кейін полиция департаменті, құқық қорғау органдары және аудан әкімшілігі, облыс әкімшілігінің құрамындағы азаматтар кіріп, штаб Байзақ ауданындағы Байзақ ауылының жанына орналастырылды. Қазіргі таңда жаңа өзіңіз айтып өткен Қайнар, Шуақ, сосын Жібек жолы ауылдарындағы жалпы саны 750-ден астам адам эвакуацияланды, барлығы түгел шығарылды. Енді ол жерлердегі тонаушылық, мародерлік болмас үшін полиция департаментінің қызметкерлері ол жерде күзет жұмыстарын жүргізуде. Мынау Алматы-Тараз тас жолы бар ғой. Енді осы жолдың бойында көп адам жүретін болғандықтан бұл жолды да екі жақтан түгелге жауып бастады. Енді бір сұрарымыз, қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер ғой, неше түрлі жалаң ақпараттар әрбір WhatsApp группаларда әрбір жерлерде таралуы мүмкін. Тараз қаласындағы және жалпы осы Байзақ ауданының орталығына ешқандай қазіргі таңда қауіп-қатер жоқ. Өздеріңіз көрдіңіздер. Мен қазір өзім сол штабтан келіп осында сіздерге ақпарат беріп жатырмын. 60-тай адам әртүрлі жарақатпен бізде бірінші қалалық емханаға түсті. Біз осы бірінші қалалық емхананың жұмысын осы жарылыс болған жағдайға байланысты осы оқиғаға жұмылдырып, енді одан бөлек өздеріңіз көріп отырсыздар, бүкіл жедел жәрдем машиналарының барлығын сол жаққа тартып, олардың барлығы азаматтарды тағы да егер жағдайларға байланысты шығып жатса, біз азаматтардың барлығын сол жаққа жеткіземіз. Енді өздеріңіз көрдіңіздер, дүмпу қазір саябырсыды. Осы 40-45 минуттың аясында әрбірде бір дүмпу болған жоқ. Ол жерде төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндірушілер бүкіл периметрге алып жұмыстар жасалып жатыр. Темір жол осы Тараз қаласы арқылы өтетін, оңтүстіктен өткен басқа жақтағы жолдардың барлығы уақытша тоқтатылды. Осы сіздердің эфирларыңызды пайдалана отырып, барша азаматтардан тек ресми ақпаратқа сенуді, ешқандай жалаң ақпаратқа сенбеуді шақырамын. Осы жерде тағы бір сұрақ, қазір тұрғындардың арасында қалай өсиет тарап жатыр, әлі де болса қазір осы жаңағы әскери базада әлі де үлкен, одан да үлкен жаңағы бомбалар бар екен, немесе жарылғыш заттар бар екен, осыған жауап тарасыз. Енді қараңыздар, біз сол жақта штабта жүрміз ғой. Ондай анау айтқан қауіп жоқ біріншіден. Екіншіден енді өрттің ішіне кіріп қаншауын жарылғанын қазір дәл тексеріп айтып өтейін ғой. Үшіншіден бүкіл қорғау органдары да оңтүстік жаңағы команданың барлығы сол жерде, облыс әкімінің басшылығы да, әкімнің орынбасары да, полиция департаментінің басшысы, төтенше жағдайлар прокуратура барлығы сол жерде жүрді. Сондықтан да ешқандай қорқыныш таратпай, осы қала тұрғындарынан ең бірінші сұрағымыз Тараз қаласына үйлеріңізде болып, демалып, жалаң ақпаратқа сенбей, тек осындай ресми ақпараттарды көрулеріңізді және сол ақпараттарға сенулеріңізді сұраймыз. Жақсы, рахмет. Дәл қазір тікелей эфирде біз